Назик Кук арнасына қош келдіңіздер. Қонақтарға дастарханға, тәтті шайға сет жасап жіберейік. Сетті шоколадты құлпынай, хан құрма және жент жиынтығынан әзірлейміз. Алдымен жент жасайық. Жент шай дастарханына қойылатын ұлттық тағам. Қыста қатпайды, жазда бұзылмайды, дәмі мен нәрін сақтайды. Ал онда кеттік. Талқанға қант ұнтағын септім. Қыздырылған дәмді сапалы сары майдан құйдым. Міндетті түрде сары майдың пайызы кем дегенде 82% болу керек, немесе үйдің сары майы болса, жентіңіз өте дәмді болады. Қоюландырылған сүттен қосамыз да, дұрыстап араластырамыз. Масса бір-біріне жабысып біріккенде ғана домалақтаймыз. Егер жабыспай жатса, кішкене қоюландырылған сүттен қоссаңыз болады. Қолмен домалақтаңыз, немесе формаңыз болса, қалыпқа салып, нығыздап, мұздатқышқа жарты сағатқа қоямыз. Формаға салғанда нығыздап салыңыздар. Келесі құрма мен құлпынайды жуып кептіріп қоямыз. Мен құрманың хан түрінен алдым. Көлемі басқа құрмаға қарағанда үлкендеу, дәмі дәмді келеді. Құрманың ішіндегі сүйегін алып, грек жаңғағын салып шығамыз. Хан құрмаңыз болмаса, кез келген дүкенде сататын бұлжырамаған құрма да жарай береді. Нақты айтқанда құрғақ болу керек. Келесі жуып кептірілген әр құлпынайдың соңына тіс шұқығыш шашып шығамыз. Құлпынай мен құрма міндетті түрде құрғақ болуы керек. Енді шоколадты қалай керек температураға жеткізу керегін айтып кетейін. Бізге таза шоколад керек. Ең жақсы шоколад калибаут деп аталады. Оны көбінесе кондитер дүкендерден табуға болады. Шоколадты пластик немесе ағаш ыдысында қыздыруға болады. Бірақ темір немесе алюминий ыдыс қолданбаймыз. Шоколадты ең алдымен микроволновкада немесе буда 42 градусқа дейін қыздырып аламыз. Әр 20 секунд сайын араластырып тұрамыз. 42-45 градусқа дейін келгенде шоколадымыздың 30% саламыз. Енді тез-тез ерігенше араластырамыз. Шоколадтың градусы 30-32 болғанда, яғни шоколадпен жұмыс істеуге болатын кез келді деген сөз. Енді дайын шоколадымызды шұңғылда ыдысқа құйып қоямыз.
бізге құлпынайды малғанда ыңғайлы болу керек. Құлпынай мен құрманы шоколадқа малып, батырып, суығырақ жерге қоямыз. Шоколад 10 минутта қатып қалады. Уақыт өткен соң ғана бетіне оюлар салсаңыз болады. Шоколадқа жалатылған құлпынайдың мерзімі бір тәулік ғана екенін ұмытпаңыздар. Тура осы әдіспен құрманы да шоколадқа батырып малып шығамыз. Қатқан жентті формадан алып, шоколадтан сол қалыпқа аздап құйып, үстінен жентімізден салып, қайта салқындау жерге қоямыз. Мінеке қатқанына 10 минут өткеннен кейін бетіне осылай шоколадпен оюлар саламыз. Шоколадқа жалатылған әдемі женттерімізде, көзін жауын алатын құлпынай, хан құрмамызда дайын, табиғи, пайдалы тәтті дәмен кез келген дастарханыңыздың сәні болары сөзсіз. Оразаларыңыз қабыл болсын, наурыз құтты болсын, шай әрғашан тәп-тәтті болсын ағайын. Қиын болмаса, бейне ұнаса, тіркел, лайк бас, пікір қалдыр, сонда жаңа рецептерімді жіберіп алмайсыздар. Назарларыңызға рахмет.